Жаңа маусым, жаңа жоба. Ертен елордалық өнер сүйер қауым Астана опера балет театрында заманымыздың көрнекті хореографы Юрий Григоровичтің қойылымындағы Арам Хачатурянның Спартак балетін тамашалауға мүмкіндік алмақ. Мамандар Жібек жолы халықаралық фестивалі аясында сахналанатын қойылым көптің көңілінен шығатындығына сенімді. Бұл ретте тіпті шетелден арнайы балет жұлдыздары шақырылған. Үлкен театрдың премьерасында Ресейден арнайы келген Александр Волчков пен Прима Палеринасы Екатерина Шипулина өз өнерлермен талайды тәнтетпек. Олар Крас пен Эгинаның ролін сомдай. Әсемде қанық би арқылы өнердің көркем күші көрермен жүрегін императорлық үстемдіктің қарсыласқан дәуіріне жетелеттейді актерлар. Естеріңізге сала кетейік, Астана тұрғындары қазанның 6-сына дейін опера өнерінің үздік қойылымдарын көре алады. Бұл өте бір маңызы бар фестиваль болып отыр. Өткені бұл жерге келген бишілер, әншілер, қандай да болсын басқа елден келген, олардың өнерін көріп тамашалап қарым-қатынас алмасу болып, мен ойлаймын біздің әсіресе жас буынды әртістерімізге бұл үлкен әсерін береді. Я хотела бы пригласить зрителей на спектакль. Мен көрермендерге міндетті түрде бұл қойылымды көрсін дегім келеді. Олар керемет әсер алатына сенімдімін. Себебі біз тыңғылықты дайындық жүргіздік. Талантты жастар барын салуға дайын деуге толық негіз бар.